Әнуарбек Майшыбаев бірінші топтағы мүгедек. Ол мұнадай арбаларды жөндеумен айналысып жүр. Мүмкіндігі шектеулі жандардың жағдайын басқалардан қарағанда жақсы түсінеді. Айтуынша, мұндай курстар жеке көмекшінің білімін арттыруға септігін тигізеді. Жаңағы жеке көмекші тіркеледі ғой. Олар білмейді ғой, қалай мүгедек адаммен жұмыс істеу, сол жерде үйретіледі қалай. Бұл енді жеке көмекші ретінде көмектескенге пайдалы болады, бірақ енді айта алмаймын, мүмкін шектеулерге пайдалы, жаңағы көмекшіге пайдалы болады, сол жерде үйретіледі оған. Қалай жұмыс істеу керек, мүмкін шектеулі адаммен қалай оны қарым-қатынаспен жаңағы бір жерге апарып, бір жерге көмектесіп, жаңа төсекке жатқызып беру керек сондай. Сондай нелер. Енді жеке көмекші бізге қажет. Курсқа жазылу үшін алдымен Skills еңбек платформасына тіркелу қажет. Одан кейін өзіңізге қажетті оқу түрін таңдайсыз. Сабақ онлайн режимде өтеді. Кәсіптік курстарға созылмалы ауруы бар отбасы мүшесі мен кез келген азамат тіркеле алады. Сондай-ақ биылдан бастап елімізде күтушілерге мемлекет тарапынан жәрдемақы төлене бастады. Сомасы 65313 теңгені құрайды. Жалпы бұл жәрдемақыны алып отырған елімізде 40000 аса азаматтары бар. Одан бөлек мемлекет субсидиялар үстінен алып отырған олардың жалақысын үстінен, яғни зейнетақы төлемдерін және әлеуметтік төлемдерге жаңағы үстінен ақша төлеп тұрады. Жалпы алатын жалақысы 110000 теңгені құрайды, егер толыққанды 8 сағаттық қызметін көрсетсе. Қазақстанда мүгедектігі бар адамдардың жалпы саны 719 мың, оның ішінде 70 мыңы бірінші топта, ал екінші топтағылары 270 мың. Курс аясында жеке көмекшілердің саны 30 мыңға жетті. Бізде екі курс жүктелген, толығымен екі курс, я мемлекеттік тілде және орыс тілдерінде жарияланған курстардың ұзақтығы 32 сағатты құрайды. Әрбір курс дәрістік материалдардан, бейнероликтерден, презентациялардан және практикалық тапсырмалардан тұрады. Әр модуль соңында аралық тестілеу жүргізіледі. Оқуды сәтті аяқтау үшін қатысушы қорытынды тесттен 70%-дан аса бал жинау қажет. Тіркелуші сабақты ойдағыдай тәмамдап шықса, әрі қарай кәсіби дағдысын растайтын сертификат алады.